Ол таңдау авторитарлық, диктаторлық жүйе. Алтынбектердің таңдауы ол демократиялық, құқықтық мемлекет құру. Жауап алыну керек олардан. Бірақ Тоқаев бұндай қадамға бармайды. Жаңа саясаткерлер Алтынбектей азаматтар шығуы керек, қалыптасуы керек. Армысыздар, құрметті көрермендер, бүгін бізде тарихтың ақтаңдақ беттері бағдарламасы. Бүгін біздің негізгі тақырыбымыз Алтынбек Сәрсенбайұлының өміріне, оның күресіне және сол кісінің өміріне негізделген, сол кісінің өмірінің кезінде болған саяси оқиғаларға негізделіп, сол төңірегінде әрбір әңгіме өрбитін болады. Енді бүгінгі біздің қонақтарымызды таныстырып өтейін. Рысбек Сәрсенбайұлы, Алтынбек Сәрсенбайұлының ағасы, және де Маржан Аспандиярова, құқық қорғаушы, журналист, жалпы өзіңіз айтқандай елдегі демократиялық қозғалыстың ардагері деп. Қош келдіңіздер, аға, әпке. Енді бірінші сұрағым, жалпы Алтынбек Сәрсенбайұлы саясатқа қалай келді? Жалпы өмір жолы қалай басталды? Сол жайлы айтып берсеңіз. Алтынбекті біз Алтыкен деп айтамыз, сол үйреншікті атымен айта берек. Бала кезінен солай дедік. Кейін үлкейгенде де, жоғары лауазымды қызметтер атқарған кезінде де біз өзіміз үйшімізбен Алтыкен деп айтамыз. Сондықтан Алтыкен деп айта берейін. Алтыкен 62 жылы Райымбек ауданында, Алматы облысы, Хан Тәңірдің баурайында дүниеге келген. Саржаз орта мектебін оқып бітірді. Одан кейін Қазақ ұлттық университетінде білім алды, журфаққа оқуға түсті. 3-ші курстан Мәскеуге ауысып, Мәскеудің университетінде оқуын тәмамдады. Одан кейін Қазақ телеграф агенттігінде тілші журналист болып жұмыс атқарды. Арай Заря журналында жұмыс жасады. Соң Өркен Горизонт студенттік жастар басылымының газетінің редакторы қызметтерін атқарды. Алматы қалалық кеңесінің депутат болып сайланды. Сондай журналистік қызмет, қоғамдық жұмыс саясатқа жол ашып берді. Саясатқа солай келді деп айтуға болады. Рысбек аға, өзіңізге сұрақ. Алтекең дедіңіз ғой, енді Алтекеңнің өзі қандай құндылықтарды алға қоятын еді? Және де демократиялық идеалдарды өте қатты қорғайды деп еститінбіз. Сол жайлы айтып берсеңіз. Алтыкен адамгершілікті, шыншылдықты, турашылдықты бағалады. Өзі сондай тәрбие алып өсті. Біз бір отбасында әке-шешемізден 5 қыз болдық. Бәріміз сондай тәрбиеде өстік. Біздің әулетте өтірік айту деген болмайды. Қандай жағдай болса да шындықты айту керек, турасын айту керек. Сол бала кезден қалыптасқан көзқарас өсе келе, оның жаңағы қоғамдағы тұлға болып қалыптасуына да, дұрыс қалыптасуына да соның ықпалы болды. Саясатта да, атқарған мемлекеттік қызметінде де ол адалдықты, турашылдықты соны жақтады. Уақытында айтылмаған шындықтың қадірі жоқ деген сөз Алтыкеңнің негізгі бір қағидасы деп айтуға болады. Шындық айтасың ба, уақытында айт, дер кезінде айт. Ал дер кезінде айтылмаған шындықты кейін айтудың оның ешқандай пайдасы, құны болмайды. Осындай қасиеттерді ұстанды, осындай қасиеттерді бағалады. Және өзінен кейінгі інілері бар, қарындастары бар, туыстардың балалары бар. Оларға да осы бағытта әңгіме айтады, осы бағытта тәрбиеледі. Және ол өзі министр қызметін атқарған кезде де аппараттағы қызметкерлерге, сол іске қатысты бар адамдарға да осындай талап қойды. Алтынбек былай қарағанда, Алтыкенді көп жұрт кішкене сұстылау, өзінің жасына қарағанда тым ерте ересек тартқан адам сияқты қабылдайды. Кейбір адамдар жасыратын жоқ, шатыстырып алады да, Алтынбек сіздің ағаңыз ба деп сұрап жатады. Мен оларға айтатым, Алтыкенді аға деп айтуға болады. Ақыл асқанды аға тұт деген. Көп білсе,
бәрін орнымен, жөнімен жасайтын болса, сөзі мен ісі үлгі тұтарлықтай болса, және мойнына жауапкершілікті алып соны атқарып жүрсе, өзіңнен гөрі көп іс тындырып жатса, оны әрине аға деп айтуға ол намыстан болу керек, қайта мақтану керек. Сондай жаңағы мінез, құлық өзінің табиғатындағы бар. Ол жаңағы демократиялық бағытта жұмыс істегенде де пайдасын тигізді. Үлкенге құрметпен қарады, кішіге ізетпен қарады, ата-анасын қатты қадірледі, сыйлады, тіпті жас кішкентай балаларымға дейін еркелетіп, еркін ұстады. Табиғатынан демократ болды. Жалпы жұмыста өте талапшыл болып, күнделікті отбасылық өмірде шамалы жұмсақтау еркелететін болған ғой сонда. Иә, сондай болды. Ол үйге келген кезде, мәселен, балалар мойнына міне үстіне жығып алады. Сондай еркіндікте болды. Ана біз саясатқа араласқаннан кейін ол демократиялық құндылықтарды қастерледі, сол бағытта өмірін арнады. Қоғам тұтас, мемлекет демократиялану керек, демократиялық бағытта болу керек деген адам. Ол демократ болу үшін де адамның өзінің бір жаратылысында, табиғатында сондай нышан болу керек қой. Демократия отбасынан басталады деген қағида. Отбасынан да және өзінің мінезінен де, табиғатынан. Жақсы. Енді келесі сұрақ, енді Алтекең неліктен оппозицияға өтті? Және қай жылы қандай қызметте еді? Не түрткі болды Алтекеңе оппозицияға өтуге? Оппозицияға өтуінің бірақ себебі бар. Ол өзі құрысқан, негізін қаласқан тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің бағыты басқа жаққа қарай бұрылғаннан кейін, ол сол билікте жүріп, президент бар, оның айналасы бар, жалпы басқару саласындағылардың саясатын өзгерткісі келді. Ол саясат, мәселен, Алтекең өте 30 жасында ерте жас кезінде үлкен лауазымдық қызметке барды. Барған себебі неліктен Алтынбектерге таңдау түсті. Кеңестер одағы ыдырады, Қазақстан тәуелсіздік алды, жаңа мемлекет, республика, оның енді өзі саясатын, экономикасын, құқықтық жағын бәрін мемлекеттік негіздерді қалыптастыру керек болды ғой. Ал оларға бұрынғы ескі кадрлар, коммунистер, олар жарамсыз. Сондықтан да сол кездегі президент жастардың тартуға сондай саясат қолданды. Журналист ретінде, редактор ретінде Алтекең тіпті жас араласты. Мен ол Өркен горизонт газетіне редактор болар кезінде мен мына ақылдасып аға осындай жұмысқа шақырып жатыр, қалай болады дегенде мен жүрексіндім, мінем үшін. Өйткені журналистика баспасөз саласында жұмыс істеу өте жауапты жұмыс. Оған оның шамасы келе ме, оның үшін шығармашылық ұжым, саясат, көп мәселе редакторға байланысты. Алып жүре ала ма, қалай болады, ол тым жас деп өзіне жас үлкен әріптестер, журналистер тыңдай қоя ма? Сондай нәрселерді ойладым да, мен өзі 74 жылдан бері қарай газетте жұмыс істеп келем, жүрексіндім. Ал Алтекең нар тәуекелдеді. Сонсоң өз тәуекелдеп тұрғаннан кейін, сон кейін әкемде былай бізде батамызды беріп сәт сапар тіледік. Ал ол жұмысты өте жақсы атқарды. Өркен горизонт газеті сол кезде таралымы ең көп басылым болды. Ең кейін шыққан жаңа жас басылым болғанмен қоғамда, қоғамдық ой пікірді қалыптастыруда өзінің орнын тапты. Демек, сондай жағдайын байқаған адамдар жаңағы министрлер кабинетіне, президент аппаратына, әкімшілігіне соған жұмысқа кадр іздеген кезде Алтекең ұсынды. Президент Назарбаев сол кезде қарап, қабілетіне, біліміне және қос тілді, орыс тіліне де, қазақ тіліне де, екі тіліне бірдей өте сауатты. Соны саралап келіп, сосын күн бірден жауапты қызметке алды. Ішкі саясат бөлімінің меңгерушісі болды, одан көп өтпей ақпарат саласында, қоғамдық салада, мәдениет саласындағы министрлік
министрлікке тағайындады. Және сол кезде айтқан, егер Алтынбек сендер сен осы жұмысты дұрыс алып кете алатын болсаң, онда біз сенен кейінде жастарды қабылдағалы отырмыз, онда сенім артатын боламыз. Ал егер сен қызметті алып жүре алмасаң, онда біз жастарға деген көзқарасымыз қалай болады деген. Мәссаған. Жастарға жол ашып берген. Сонда жастарға жол ашып берген тәуекелге барған. Ол өткен түсінікті. Бұрынғы президентте ескі жүйенің адамы. Ол жүйеде сатылап, қарапайым жұмыстан бастап сөйтіп көтеріледі. Ал енді мынандай бірден жауапты жұмысты жастарға бере қою, үміт арту, ол өте қиын нәрсе ғой. Сондықтан Алтыкен ізашары болды. Сол кезде Ораз Жандосовтар, олар да жас жұмысқа барды. Ғалымжан Жақияновтар сол кезде қызметке кірді, араласты. Тағы басқа Әблязовтар бар, толып жатқан. Қайрат бар, тағы сондай. Алтыкеннің іскерлігі тез қабылдап, бейімделіп жұмыс істеу. Енді оның жаңағы оппозицияға кетуінің себебі ол экономикалық реформа мен саяси реформа қатар жүруі керек еді. Жаңа мемлекет құрылған жағдайда. Саяси реформаны мүлдем тоқтатып қойды, тек қана экономикалық реформа салды. Ал саяси реформа жасалмаған жерде әділеттілік болмайды. Өйткені бір адам ғана басқаруда болады, сайлауда дұрыс өтпейді, сөз бостандығы да шектеледі, ашықтық болмайды. Сондықтан ол қоғамның дамуына, мемлекеттің ары қарайғы өркениеттік ізгілікке, демократиялық бағытта жүруіне реформасыз өзгеріс болмайтын болды. Ол мәселені бірнеше рет ұсынды, айтты, көзін жеткізді, бірақ кешеуілдете берді. Оның басты бірақ себебі бар, ол мынау Назарбаевтың ойы, мақсаты кейінгі мүлдем басқа болды. Билікке келіп алғаннан кейін оған авторитарлық жүйе қолайлы. Отбасылық билік жүйесін құрды. Ол жүйенің Қазақстанда қандай жағдайға жеткізгені бүгін барлық тұрғындарға мәлім. Мәселе содан шықты. Іште жүріп, билік басында тұрып, ешқандай өзгеріс жасауға мүмкіндік жоқ, жол бермейді. Сондықтан да халықтың арасына барып, халықтың қолдауыменен саяси партияларды қалыптастыру, құру, сол арқылы саяси күшпен парламентке бару, содан саяси өзгеріс жасау. Әкімдерді сайлап қою. Қоғамдық телевидениені ашу, сайлауды әділетті өткізу, заң бұзушылықтарға басқаларына жол бермеу. Сол Алтыкеннің артықшылығы мынада, басқа өзінің қызметтестерімен салыстырғанда. Ол мемлекеттің, қазақ мемлекетінің қай бағытта жүретіндігін, осы бағыт оны қайда апарып ұрындыратындығын болжап білді. Көз жетті. Сондықтан ол басқа жол таңдады. Демократияландыруды, саяси өзгеріс жасауды. Мемлекет басшысымен осы мәселе жөнінде келісімге келе алмағандықтан ол оппозицияға өз еркімен саналы түрде барды. Оппозицияға өткенде қандай әрекеттер жасады? Оппозицияға өткенде көп адамдар анау қызметтен шеттетіліп қалғаннан кейін өкпемен барып, өкпелеп барып оппозицияға қосылады. Не болмаса сол қызметте жүріп ойлаған мәселелерін іске асырамағаннан, көзқарастағы, ұстанымдағы қайшылықтардан кейін оппозицияға барады. Ал Алтыкен сол мемлекеттің болашағы үшін, келешегі үшін соны ойлап, саналы түрде барды. Оның қауіп қатерлігі, қиындығы, оның іштеңкесіне қарамастан. Негізгі мақсаты айқын болды өзіне, сондықтан да ол саяси күрес жолын таңдады. Қозғалыс, қандай қозғалыстардың басында болды? Алтыкен бірден 2001 жылдан басталды бұл жағдай. Жіктеліп, бөліну. Жас түркілер деп атады, жас демократтар, бұлар билік басында жүрген адамдар. Ғалымжан бар, Мұхтар бар, Әблязов, тағы басқа жастар бар, Ораз бар. Биліктің ұстанған бағытына олар да келіспеді. Және бұл жерде жеке
тұлғалардың да, мәселен Назарбаевтың сол кездегі отбасылық билік жүйесін құрды, күйеу баласын, қызын, бәрі тағы басқаларын билікке тарта бастады. Оның алға қойған жоспары оларға белгілі болды. Сондықтан бұлар демократияландыруды, саяси реформа жасауды мәселесін көтерді. Содан қарама қайшылық туды. Және Рахат Әлиевтің озбырлығы, шектен шыққандағы қолдағы билікті пайдалана отырып, соның бәрі қатерге алып барып ұрындыратын болды мемлекетті. Содан 2001 жылы Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысы құрылды. Алткен бұл қозғалысқа тікелей өзі кірген жоқ. Мемлекеттік қызметте болып тұрды. Сол конфликттер шыққан кезде, бірақ оны жақтады. Министрлік қызметтен Алтыкенді неге ауыстырды? Қауіпсіздік кеңесінің хатшылығына. Қауіпсіздік кеңесінің хатшысы бола тұрып, үлкен жауапты лауазымда Алтыкен жаңағы билікке қарсы әрекет жасаған, ол саясатты өзгертуді талап еткен топты ашық жақтады. Бұл одан кейін елшілікке жіберді. Елшіліктен келгеннен кейін, елшіліктен өзі 1,5 жыл мерзімге жіберген президент, соң бірден қызметтен кетіп, саясатпен, қоғамдық іспен араласуға шықты. Басқа ұсынған қызметтерді қабылдаған жоқ. Былайша айтқанда, демократиялық күштерді топтастыру, басын біріктіру, сол арқылы партия құру, сол арқылы өзгеріс жасауға дейін қойды. Сонымен Ақ жол партиясын құрды, соның тең төрағасының бірі болды. Жақсы. Енді бұл жерде жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, Қазақстанның демократиялық таңдауы енді ел арасында ДВК деп белгілі болған қозғалыс. Сол жайлы айтып берсеңіз, және сол кездегі осы елдің жас басқарушылары нені талап етті биліктен негізінде? Енді бұл туралы сол ДВК-нің басы қасында болған Маржанның айтқаны дұрыс болар. Қазақстанның демократиялық таңдауынан бұрын елде бірнеше саяси партиялар, саяси қозғалыстар болды. Енді терең тарихқа үңілсек, азат қозғалысы болды, тағы да мына еліміздегі елеңдеткен оқиғаларға кәдімгідей араласқан, өз пікірін білдірген азаматтар болды. Бірақ саяси партиялар болып қалыптасу процесі сол 90-шы жылдарда басталды. Әуелі Республикалық халықтық партиясы, қазір елдің басталған РМПК партиясы, одан кейін коммунистер өздерімен бөлек, мына Совет одағы ыдырағаннан кейін коммунистерден былайша айтқанда шашылып қалды ғой. Азамат партиясы, демократиялық партиясы болған. Ал бірақ та бұл партияларда айтарлықтай көш мүмкіндік болған жоқ, идея болды. Қалай жұмысты жасаймыз, елге саяси өзгеріс керек деген ойлар болды. Бірақ та нақты қалыптасуға елде толық жағдай болған жоқ сол кезде. Және біз ойладық, сол кездің өзінде де саяси кәдімгідей қысым болды, анду болды, тағы басқа болды. Қазір енді ойлап отырмыз, уақыт өте келе, ол кездегіміздің бәрі ойыншық екен, ол кездегі нағыз демократия сол кезде өтіп кеткен екен. Біз Қазақстанның тарихындағы сол кездегі демократия деген сол кездегі кеншілік қазір енді салыстыруға келмейді. Сол жағдайда мына басқа партиялар бар, өз пікірін білдіріп жүрді, партия болып сайлауға қатысқысы келіп жүрді, ниеттерін білдіріп, кәдімгідей кандидаттарын ұсынып. Ал Қазақстанның демократиялық таңдауы құрылған кезде бұл жаңа қозғалыс, жаңа жігер, жаңа қуат, кәдімгідей бүкіл халықты, бүкіл Қазақстан халқын елең еткізген сондай бір жағдай болды. Жаңа Реке айтып кеткенде сайдың тасындай мықты жігіттер, бәрі білімді, бәрінің идеясы бар, түсінігі бар,
кәдімгідей патриоттық сезімменен Қазақстанға өзгеріс жасайық, мына еліміздің экономикасын түзетейік, демократиялық қадамдарды жасайық деген сондай оймен, сондай ниетпен құрылған қозғалыс болатын. Мына елдегі болып жатқан жағдай, сол кездегі жекешелендіру, тағы басқа елдің байлығы жан-жаққа кетіп жатыр, соған бәріне бір тыйым тоқтау болу керек деген ұсыныстарды айтқан кезде, бұл халықтың нақты сол жүрегіне қонымды болды бұл сөздер, бұл ұрандар, бұл идеялар. Сондықтан Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысы құрылған кезде көпшіліктің қолдауында, көпшіліктен қолдау алды бұл қозғалыс. Ал жаңа айтқан реке аттарын атап шыққан азаматтар өте халық ол кісілерді сүйіспеншілікпен қабылдады. Сол кездің өзінде былай бөлінді. Ескі оппозиция деп, бұрыннан осы саяси жолда жүргендер және жаңадан келген Қазақстан демократиялық таңдауы деген. Одан кейін ары қарай енді бұл ұзақ әңгіме, ол қозғалыстың өзінде де бір процестер болып, бір тобы түбінде нағыз Ақжол партиясын құрды, ал бір тобы осы қозғалыс ретінде жұмысын жалғастырды. Ол қозғалыстың жетекшілерін Ғалымжан Жақиянов пен Мұхтар Әблязовты олар қудалауға түсіп, түбінде сотталып, осы күнге дейін сол қудалауда қылмыстық істермен жүр, былайша айтқанда әуре болып. Ал Ақжол партиясы сол жылы 2004 жылы сайлауға шыққанда саналы, сауатты адамдардың барлығы қолдады. Бүкіл Қазақстан бойынша миллиондаған адам қолдады. Тіпті қысқа мерзімде, о кезде интернет дамымаған, о кезде бұқаралық ақпарат құралдары бәрі биліктікі, ресми, бірақ соның өзінде Ақжол партиясының сайлау кампаниясы өте мықты болды. Бүкіл Қазақстанды аралап, облыстардың бәріне барып, кез келген облысқа, тіпті аудандарға да ақпараттарын жеткізіп, өзінің ойларын түсіндіріп, үлкен қолдауға ие болған партия. Негізінен Ақжол партиясы 2004 жылы сайлауда жеңіске жетіп, парламенттік сайлауда, кәдімгідей парламентте орын алатын партия еді. Өйткені осы күнге дейін архивтарда хаттамалар сақталып жатыр ғой. Хаттамалар бойынша Ақжол партиясы бірінші орында болды. О кездегі Нұр Отан емес, Отан партиясы былайша айтқанда далада қалды. Енді бұл сұраққа біз қазір келеміз, бірақ жаңағы қозғалысқа байланысты енді биліктің реакциясы қандай болды? Біз шет жағасын айтып кеттіңіз жаңа. Талаптарды неліктен орындағысы келмеді? Биліктің реакциясы өте былай билік сасқалақтап қалды. Билік өте билікке бұл тосын жағдай болды. Мүмкін билік әуелі ойлаған шығар, бұл адамдарды біз қайтсек түбінде өзімізге, икемге келтіреміз деген ойлары болған шығар, бірақ ол ойлары жүзеге аспады. Өйткені бұл жігіттер еркін ойлы, кәдімгідей өздерінің алған бағыттарынан таймайтындарын көрсетті, білдірді. Сондықтан жаңағыдай қысым болды, біреуді қорқытты, кейбіреулер сол алғашқы Қазақстан демократиялық таңдауының сол 18 қараша күні жасалған мәлімдемеден кейін бір апта 10 шақты күн болар болмас өтер өтпес кейбіреулері сөздерінен тайып, ары қарай сол қозғалыс мүшелігінен ақырындап кейін сол көрінбейді кеткен жігіттер болды, адамдар болды. Ал бірақ негізгі топ жұмысын жалғастырды. Содан есімде қалғаны мына 2000 жылғы осы цирк ғимаратында, мына жақын жерде сіздерге орналасқан үлкен жиналыс, үлкен Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысының жиналысы, сол күнін ертеңінде 20 қаңтар күні болған үлкен Сарыарқа кинотеатрының артындағы үлкен митинг, мыңдаған адам жиналған митинг. Сол кезде митинг өтіп жатқан кезде
көліктің үстінде тұрып, көліктің үстіне қағаздарды жайып тастап, адамдар мен Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысына мүше болып қабылдауды сұраймын деп арыздарын толтырып жатты. Қабылдап үлгере алмай жатты сол жерде жинап жатқан адамдар. Қай жылдар? Бұл 2000 жыл. 2001 ғой, иә. Ал бұл билікке тосын болды. Билікке бұл өте қорқынышты болды. Сондықтан сол күндерден бастап, оның алдында да басталды ғой ол. Мына беріп тұрған ғимаратты өткізуге рұқсат бермей, әуелі Әуезов театрында өтеді деген бұл жиналыс сондай жоспарланған болатын. Келетін делегаттарға қысым жасап, ал сол күннен бастап оның алдында да қысым, қудалау, осы күнге дейін осы саясат жолына түскен адамдар, шынайы саясат жолына түскен адамдар қудалауда екені белгілі. Енді одан ары қарай осы қозғалыстың тағдыры қандай болды, және де Алтекеңе партия ашып жұмыс жасауға мүмкіндік болды ма? Ашты ма өзінің қасындағы азаматтармен? Қозғалыстың тағдыры жаңа айтқандай бір топ Ақ Жол партиясын құрды, бір топ қозғалыс болып жұмыстарды жалғастыра берді. Кейін ол топ, Қазақстан демократиялық таңдауында да көп өзгерістер, көп бір құбылыстар болды. Ол енді бөлек әңгіме. Ол өзі бөлек жеке әңгіме. Қазір қарасақ, осы қозғалыстың негізгі идеялары жаңа Реке айтып кеткендей, әділ таза сайлау, әкімдерді сайлау, сөз бостандығы, қоғамдық телевидение, тәуелсіз сот, қарапайым ғана талаптар. Осы талаптарды орындауға билік дайын болмады. Осы күнге дейін осы жыр әлі келе жатыр. Әлі біз осы талаптарды билікке орындатқыза алмай отырмыз. Ал негізі бұл қарапайым да түсінікті идеяларды осы Алтекең бастаған, басқа жігіттер бастаған, егер осы идеялар жүзеге асса, егер осындай қысым қудалау болмағанда, Қазақстан осы 30 жылдың ішінде әлде қандай дұрыс қадамдар жасалып, кәдімгідей өркендеп, біз осы қозғалысты, осы үрдісті қысу, тұншықтыру арқылы Қазақстан көп мүмкіндіктерінен айырылды. Осындай қазіргі өте қиын жағдайға тап болдық. Мына жерде тағы айтатын нәрсе, тек қана саясат емес, халықтың әлеуметтік жағдайы мәселелерін құрған Ақ Жол партиясы. Ақ Жол партиясы өте мықты партия болды. Жаңа Маржан айтқандай, сайлауда басым күшке ие болды. Президенттің қызы Дариға Назарбаева да қапталдасып әкесімен бір партия құрды, Асар партиясын. Олардың бәрі артта қалды. Коммунистік партияда, биліктің өзінің Отан партиясы да қауіп содан туды. Халық мына жаңа топты, жаңа саясаткерлерді қолдап кетті, дүр еткізіп. Оларды қолдап кеткен себебі бұлар жаңағы жекешелендіру кезінде өте қиғаштықтар көп болды ғой. Қолы жеткендер емденіп алды, басқа қылды. Қазба байлықты, мұнай болсын, газ болсын, басқа ірі кәсіпорындар болсын, жекешелендіру кезінде қолын алып алды. Ал енді оның қызығын көретін жеке бір топ қана болғалы тұр. Халық ол үлестен айырылатын болды. Сондықтан бұл жерде халықтың қолдағаны сол бар нәрсеге тең бөліске, әділеттілік жолыменен халықта өзінің еншісін алу керек. Мәселен, сол кезде Алтекен, Ораз, Болат, Төлеген Жүкеев бір партияда болды, Әлихан Бәйменов те сол партияда болды. Бірақ Әлихан Бәйменов кейін билік жағына қарай өтіп кетті де бір жолата партияны жікке бөлді. Ол кейін сол Ақ Жол партиясын Алтекендер нағыз Ақ Жол деп қайтадан бөлек партия құрды, жаңартты. Ақ Жол партиясы, Әлиханның алып кеткен партиясы әлі күнге дейін қазір бар, парламентте отырған адамдары бар. Ол биліктің тапсырмасымен, жекелей Назарбаевтың нұсқауыменен солай жасалды деп біз ашық айтамыз. Енді нағыз Ақ Жол партиясы мына мұнайдан, басқадан түскен табыстан балаларына есеп шот ашу керек. Мұнай долларлары деген 17 мың деп сол кезде. Сондай ұсыныстарды айтты, соны енді қазір іске асырып жатыр.
қаншама жыл кешікті, ойлап қараңызшы. Иә. Егер дәл сол кезде мына нағыз Ақ жол партиясының ұсынысы өткен болса, содан бері қарайғы ер жеткен балалар бүгін қаржылы болар еді. Оқуына, тұрмыстық жағдайына қай мақсатқа пайдаланса да қалталарында қаражаты болар еді. Соның бәрін кешіктірді. Мына саяси реформаны тағы да кешіктірді. Ол әлі жүрген де жоқ. Қазіргі президент оны қолға алып жатқан жоқ мәселен. Мына қарама-қайшылық қоғамда билік пен халықтың арасында қарама-қайшылық осыдан туып отыр. Олардың ең негізгі мәселесі көтерген саяси өзгеріс болу керек. Сайлау әділ өту керек. Және билік ауыспалы болу керек. Әкімдер де сайлану керек. Әкімдер сайланғаннан кейін халықтың алдында жауапты болады. Міндетін дұрыс атқарады, жемқорлықта тыйылады. Мінекей осының бәрін болдыртпады. Қарама-қайшылық күрес содан шықты да, жаңа Белсенді деген екі азаматты кінәсіз, жазықсыз әйтеуір сылтау тауып соттады, түрмеге қамады, содан кейін ыдыратты қ-ны. Басқа жаңа күштер шығуына оған мүмкіндік бермеді саяси партиялардың. Саясатқа араласқан адамдарды қастандық жасады. Алтыкенге мәселен сол саясатқа барғандық үшін саяси өзгеріс жасау мәселесін қойып, демократиялық күштердің бәрін басып бірікпей тұрған топтастырып, үлкен шын мәніндегі өзгеріс жасауға ықпал ететін күшке айландырғандықтан да оған қастандық жасады. Алтыкенге жасалған қастандықты біз саяси террорлық әрекет дейміз. Мемлекет тарапынан жасалған террорлық әрекет. Ол сұраққа тоқталамыз қазір тереңірек. Енді Маржан ханым, 2004 жылғы сайлау қалай болды? 2004 жылғы сайлау жаңағы айтылған сол жағдайда болды. Билікке тосын болды. Мына Ақ жол партиясының өте белсенді жұмыс жасағаны, сосын Қазақстан демократиялық таңдауменен коммунистер, о кезде коммунистердің жетекшісі Серік болсын Әбділдин ағамыз, жаны жанатта болсын. Сосын Ғалымжан Жақиянов пен Мұхтар Әблязов о кезде қамауда. Сол адамдардың суреттерін қойып, кәдімгідей плакат, мына насихат қағаздарын солай жасап, Қазақстанның демократиялық таңдауымен коммунистердің блогы деп сайлауға шыққан болатын. Мысалы, мен өзім парламенттік сол сайлауға қатыстым. Осы Алматы қаласында Әуезов ауданында бір округта, аймақта. Сонда келді, комиссиялардың мүшелері келді, хатшылары келді. Негізінен біздің учаскеден сіздің даусыңыз басым болып еді. Бірақ о кезде Патриоттар партиясы деген Ғани Қасымов деген бір ойыншы, сол партияның атынан сол кісі түсіп өтті сайлауға әрине. Енді билікке парламент өзіне ыңғайлы биліктің президент әкімшіліктен шыққан шешімдерді құптап беретін сондай парламент керек қой. Ал осы Қазақстан демократиялық таңдауменен Ақ жолдан атынан түсіп отырған кандидаттар ешқандай ондай икемге келмейтін адамдар, былайша айтқанда. Және бұл идеялар мына президенттің биліктің бұлбұлы Ертісбаев айтушы еді, демократияға дайын емеспіз деп. Назарбаев та сөйлеп айтатын кезінде. Керісінше биліктің өзі бұндай қадамдарға дайын болмады. Қандай мықты идеялар жүзеге аспады, халықтан қолдау алса да, сондықтан о кездегі сайлау комиссияның төрайымы Зағипа Балиева деген ханым болған. Ол кісінің сөзі бәріміздің есімізде әлі, өйткені кейін өздеріне ыңғайлы парламентті жасақтап алғаннан кейін депутаттарға сіздер бұл жерге қандай жолмен келгендеріңізді ұмытпаңыздар деп айтқан сөзі есімізде. Яғни ол кезде де таза сауда болды. Мысалы, бір мандаттық округтарда, мына сайлау учаскелерде өте енді ыңғайсыз, ұят жағдай. Қазақстанда осы 30 жылдың ішінде бір рет таза сайлау өткен емес. Ал ол үшін әуелі сол кезде Ақ жол партиясының, Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысының көтерген мәселесі сайлау партиялардың, сайлау комиссиялардың мүшелерін
тағайындамау керек. Оны сайлау комиссияларының мүшелігіне кез келген партияның өкілдері сол комиссияның мүшесі болып кіргізілу керек. Яғни сайлау туралы заңға нақты өзгерістер керек деп сол кезде заңның жобасын жасап, ұсынып, сол өзгерістерді кіргізуді талап еткен болатынбыз. Бірақ оның бәрі орындалмады. Өйткені билікке мына шынайы қадамдардан көрі қазақша бағамасы қалай еді? Имитация. Жасанды. Сол бер жағындағы суретпенен былай қарағанда бір өзгерістер бар сияқты да, бірақ шынайы ешқандай өзгеріс жасамауға осы сол кездегі процесті консервация жасап, статус-кво сақтап қалу керек болды билікке. Ал сол сәтте 2004 жылдың сол алдында Алатау санаторийында болған Ақжолдың, мен өзім Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысында болдым. Сол жерде қалалық филиалының жетекшісі болдым. Ал бірақ Ақжол партиясы біздің, былайша айтқанда, әріптесіміз, партнеріміз. Біз бәріміз бір-бірімізге осы елімізді демократияландыру жолындағы партнеріміз. Идеологиялық серіктес қой. Серіктесіміз. Әділетті Қазақстан үшін деген қозғалысты. Ол кейін. Ал сол Ақжол партиясының съезіне қонақ ретінде шақырылған болатынмын. Мына Қазақстан демократиялық таңдауындағы мүше болсам да. Сол кезде сол съезге Алтыкең, Алтынбек Сәрсенбайұлы, Төлеген Жүкеев азаматтары қатысқанда, бұл сол кездегі алған әсерімді мен айтып қазір жеткізе алмаймын. Бұл енді маған сол кезде міне болды, елде міне өзгеріс міне болды, енді бәрі дұрыс болады, міне енді бәрі шешіледі. Солай көрінді де маған. Егер осындай адамдар, осындай деңгейдегі адамдар, енді елші болып жүрген адамдар, мемлекеттік деңгейде кәдімгі мемлекеттік қызметте жүрген адамдар, міне Бекшин айтқандай, наконец-то олар да түсінді. Енді міне шынайы өзгеріс болады деген менде үміт, кәдімгідей сенімділік берді де, сол кісілердің келгені, мына оппозицияға келіп, мына жұмысқа белсенді қатысқандары. Содан алдында мен кезінде сол ақпарат қоғамдық келісім министрлігінің бір Алматы облыстық басқармасында жұмыс істеп кеткенмін. Былайша айтқанда Алтынбек Сәрсенбайұлы министр болып тұрған кезде, Заманбек Нұрқадилов әкім болып тұрған кезде, Мұрат Әуезов басқарманың бастығы болып тұрған кезде, ол кездегі өзімнің бір көзқарастарым болған. Ал осы сайлауда, 2004 жылдың сайлауында, негізгі бірінші тур өткеннен кейін біздің барлығымызды шығарып ойыннан сайлау гонкасына шығарып тастағаннан кейін мен жаңа Қазақстан демократиялық таңдаудың мүшесі бола тұра өзім Ақжолдың штабына келдім. Өйткені екінші турға Ораз Жандосов пен Ағатаева, атын ұмытып кеттім. Ағатаева деген бір мұғалім, екеуі екінші турға түсетін болды. Негізі бәріміз білеміз, Ораз Жандосов жеңді. Ол кісінікі таза жеңіс, бірақ билік сонда да қитұрқылық жасап, заңды белден басып, сол Ағатаева екеуін екінші турға шығарып отыр. Сонда Ақжол партиясының штабына келіп, мен осы Жандосовтың сайлауына көмектесемін, үлесімді қосамын деп, сол күндері енді күндіз-түні жұмыс жасадық. Екінші турда, сонда түнді сайлау қорытындысын күтіп отырмыз. Әрбір штабта, әрбір участоктан келіп жатыр ақпарат. Мына участокта осынша пайыз болды, мына участок осынша дауыс берді деп. Сол кезде Алтыкең екеуміз осылай отырып, Ағатаеваға рахмет, бізді табыстырғанына, бізді бәрімізді біріктіргеніне деп сөйтіп айтқан сөзі бар. Яғни мына Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысының адамдары, енді былайша басқа партия, басқа блок болса да келіп осы штабқа жұмысты бірге атқарғанымыз сондай бір жақсы көрініс болды, және ол біздің бірігуге ниетіміз бір, ойымыз бір болғандықтан бірігуге мүмкіндігіміз бар екендігін көрсетті. Ешқандай ол кезде амбиция деген онда ешқандай жоқ, тек ортақ идеямыз болды. Осы Ораз Жандосов депутат болу керек деген. Сол бір керемет күндер болды.
Ал кейін жаңа Реке айтқандай 2005 жылы осы негізде Қазақстанда мына әділетті Қазақстан қозғалысы құрылды. Енді тағы басқа шаруалар жасалды. Енді бізде келесі сайлау ол 2005-тегі президенттік сайлау. Осы сайлауда да Алтынбек Сәрсенбайұлы кандидат ретінде қатысты ма? Жалпы сайлау қалай өтті сол кездегі? Ол сайлауға Алтынбек Сәрсенбайұлы кандидат ретінде қатысқан жоқ, бірақ Алтынбек ол кезде нақты осы сайлаудың ғана емес, Қазақстанның демократиялық күштерінің ақыл ойы, идеясы, бағыты, былайша айтқанда стратегиясы, мозгысы сол Алтыкен болды десек артық болмайды. Өйткені сол кездегі қандай қадам жасағанымыз дұрыс, қалай енді көп нәрсе, көп идеяның авторы Алтыкен болды. Сонда енді өткенде Болат Абилов айтты ғой, бұл үлкен қателік болыпты деп. Дегенмен енді ортақ кандидат болып Жармахан Тұяқбайға тоқталды. Зәкең Заманбек Нұрқадилов ағамыз да кандидат болуға лайық тұлға болатын. Қазір уақыт өте келе түсініп отырмыз, бұл үлкен қателік болды. Сол кезде егер Заманбек Нұрқадилов кандидат болып шықса, бірегей кандидат болып, мүмкін басқаша болар еді компания деп ойлаймыз. Мысалы, мен де өзім солай ойлап отырмын. Ал Алтыкен ол кісіге ешқашан лауазым, қызмет, немесе өзін көрсету, немесе өзінің бір деңгейге шығу маңызды болған жоқ. Шынайы қарапайым болды. Ол кісі шынайы бар білімін, ойын, өзінің мүмкіндігін осы ортақ іске ешқандай өзі үшін ешқандай бір арнайы бір мүмкіндікке саудаласпай, былайша айтқанда, енді саясаттағы ол бар нәрсе ғой. Бұл кісі бар ойын ортаға салды. Және сол үлкен жұмыстарға жетекшілік етті. Жетекшілік жасағанда ол жұмысын таза жасады. Билікте үлкен лауазымды қызмет атқарып жүрген адамдар өз еркімен кеткісі келмейді ғой. Кетсе қатты қиналады, соны бір қасірет санайды деген сияқты. Ал Алтыкен 2001 жылы ел шығып жібергеннен кейін Россиядан көрсетілген мерзімді атқарды. Мінекей, мен міндетті атқардым 1,5 жыл. Енді бұл қызметтен, мемлекеттік қызметтен кетем деп өзі өтініш беріп кетті. Оны басқа да қызметтер ұсынды. Министрлік деңгейінде тағы басқа бас тартты. Алдына қойған мақсаты саяси өзгеріс жасау керек, демократияландыру керек. Онсыз мемлекеттің, елдің, қоғамның жағдайы өте қиындайды. Соған бел шешті, берген қызметті алған жоқ. Оппозиция келді, партия құрды, жаңағы қозғалысқа қатысты, сайлауларды өткізді деген сияқты. Сонымен бірге парламент сайлауының қарсаңында Алтыкенді қайтадан қызметке шақырды. Сол ақпарат министрлік қызметіне. Енді оны қандай мақсатпен, оймен, жоспармен шақырғаны билік басындағылардың өзіне белгілі шығар, бірақ түсінікті болатыны, мынау парламент сайлауында толық жеңіске жетіп кетеді. Ертең Алтынбектер парламентке келеді да, сөнген билікте, парламентте заң шығару арқылы бұл үлкен жаңағы биліктің бөлінісі болса, біз биліктен айырылып қалуымыз мүмкін деген қатерді ойлаған болу керек. Бір жағынан, екінші жағынан алғанда, оған басқа амалда қалмады Назарбаев. Ол өте айлакер адам ғой. Тәжірибесі де көп, қулығы да көп, барлық жағдайды алдын ала есептеп әрекет ететін. Сол кезде партиялас серіктері қаулы шығарып, Алтынбек сол шақырған қызметке бару керек деп шешті. Алтыкен ол барардың алдын мәлімдемесі жасады. Бірінші, егер мен ол қызметке баратын болсам, сайлауға қатысушылардың бәріне бірдей тең жағдай жасалады, ақпарат құралдарында көрінуге. Сайлау комиссиялары заң бұрмалаушылықтарға бармайды. Сөнген саяси өзгерістер реформа жасау керек. Соған кіріседі.
президент сол уәделерді берді, бірақ орындалған жоқ. Сайлау тағы да заң бұзушылықтармен, бұрмалаушылықпен, жалған көрсеткіштермен аяқталды. Содан кейін Алткен ол қызметтен бас тартты. Мәлімдеме жасады. Мына қойылған талаптар орындалған жоқ. Сондықтан мен мұндай үкіметтің құрамында қалмаймын деді. Екінші рет қызметті қалдырып кетті. Ал енді жаңа президенттікке үміткерлікке ұсыну мәселесі туралы өз араларында талқылаулар болады. Кімді ұсынамыз деген мәселелер талқыланған кезде. Ол кезде төңірегіндегі азаматтар Алтыкенге айтып көрді, сені ұсынсақ деп, ол бірден отказ берді, оны тақырыпты қозғамаңдар деді. Мен мақсатым президенттікке ұмтылу, қолға билікті алу емес, өзгеріс жасау. Барлық әртүрлі саяси күштерді, әртүрлі көзқарастағы тұлғаларды топтастыратын, солардың бәріне ортақ, солар мәмілеге келтіретін бір адам шығаруымыз керек деді. Ол таңдау Жармахан Тұяқбайға түсті. Қазір айтып жатырмыз, ол қателік болды деп. Мүмкін сол кезде дұрыс шешім шығар. Заманбек Нұрқаділовті түсінсе, мүмкін басқадай болар шығар. Ол енді өтіп кеткен нәрсе, тек қана болжам айтуға болады. Бірақ сол кездегі жағдайға байланысты ортақ кандидат болып Жармахан Тұяқбай шықты. Сол күн барлық оппозициялық күштерді жұмылдырды. Егер сайлау таза өткен болса, бәлкім онда Жармахан Тұяқбайды сол жолы президент болып сайлану әбден мүмкін еді. Өйткені халық Назарбаевтан жалыға бастаған, оны көп өтіріктер шыға бастады. Оның жаңағыдай қазақ кейті дауы шықты. Ол қазақ кейт дегеннің өзі былайша айтқанда шетелдің мүддесіне жұмыс істеу, пәре алу ғой, үлкен қылмыс, абыройсыздық. Сөнген оның жақсы сөздеріне алданып, сеніп жүрген халықта көп нәрсені түсіне бастады. Оны түсіне бастағанда да жаңағы оппозициялық күштердің жағдайынан Алтыкен қаншама сөздерін айтты, сұхбаттар берді, мақалалар жазды, Назарбаевтың өтіріктерін шығарды. Бірде-бір әділ сайлау өткізбегендігін сынады, неліктен соған барып отырғандығын айтты. Ұштаған деп, Қытайдың мафиясын ұштаған деп атайды. Ұштаған қазіргі қазақ мемлекетінің үш тіреуі. Отбасы, айналасы, олигархтар. Олар өздерінің мүддесі үшін халықтың мүддесін сырып тастайды. Оларға демократиялық қоғамның керегі жоқ, әділ таза сайлаудың керегі жоқ. Әділ таза сайлау болатын болса, олар биліктен айырылып қалады. Халық оларға дауыс бермейді. Парламентке олардың өкілдерін жібермейді ол партияны. Не болмаса президенттікке. Сондықтан олар өздерінің таңдауын жасады. Ол таңдау авторитарлық, диктаторлық жүйе. Алтынбектердің таңдауы ол демократиялық, құқықтық мемлекет құру. Шын мәніндегі негізгі қақтығыс, қарама қайшылық содан туындады. Осындай мына мемлекеттің құрылымы, ұстанған бағыты, саясаты, өмір сүру жағдайлары қалай болады деген кезде мүлдем кері кетті. Сонымен бұрынғы президентпен демократиялық күштердің және оның жетекшісінің бірі болып жүрген, көшбасшысы болып жүрген Алтыкеннің арасында бітіспестік, келісімге бармайтындай жағдай туды. Алтыкенді оппозициядан шығып қайтадан билікке кел деп үгіттеді. Қысымдар жасап көрді. Соңынан тексерулер жасап неше түрлі әрекеттерге, қылмыстық іс қозғауға да сондай тапсырмалар берді. Қанша жерден тексерсе де ешқандай қылмыстық жағдай болған жоқ. Таза болды. Содан кейін оны енді сатып алуға тырысты. Кейін ана жасалған қастандыққа байланысты сот процестік кезінде ашық айтылды. Үкімет басшысы болған Терещенко сол Ораз екеуіне 10 миллионнан 20 миллион доллар көлеміндегі қаражат ақша бермек болған. Бизнеспен айлансыңдар, саясатты қойыңдар, оппозиция болмаңдар, мынандай текетіреске бармайықты. Бұл Назарбаевтың өтініші, тапсырмасы бойынша сатылған жоқ, ол ақшаға қызыққан жоқ. Жоқ, біздің таламыз осы, өзгеріс жасау керек. Сайлау дұрыс өтсін,
ақпарат құралдарына сөз бостандығына кедергі жасалмасын, саяси қудалаулар жасалынбасын. Ана түрмеде отырғандар шығарылсын, тағы басқалай. Ақырында ондай мәмілеге келмейтін болғандықтан да қалайда ондай қарсыласты оппонент санады. Мүмкін Назарбаев жеке Алтыкеннің өзінің тұлға ретіндегі, саяси қайраткер ретіндегі, саясаткер ретіндегі, мемлекеттік деңгейдегі қайраткер ретіндегі, оның әбден сылған, тәжірибе жинаған жағдайын көріп, мүмкін өзіне бәсекелес болады деп күдіктенуі де мүмкін. Тағы бір сайлау болса, келесі жолы бұл жеңіске жетуіне орындалып қою мүмкін. Бірақ осы жерде айтатын нәрсе, Алтыкен ешқандай да ол лауазымға қызыққан жоқ. Президент болсам деген алдына арман, мақсаты болған жоқ. Бірақ ол бәріміздің көкейімізде болды. Түбінде егер деп айтуға мәжбүр болып тұрмыз ғой. Мысалы, Тұяқбай сайлау дұрыс өтіп, Тұяқбай президент болып, транзитный президент дедік біз сол кезде. Сол транзиттік функцияны атқарып, заңдарға керекті өзгерістерді енгізіп, бір мерзім өткеннен кейін келесі президент әрине Алтынбек Сәрсенбайұлы болуы әбден мүмкін еді. Өйткені халықтың қолдауы, демократиялық күштердің қолдауы, жан-жақтан қолдау болды, және ол кісі жан-жақты барлық осы қасиеттерінің суммасы ол кісінің Қазақстанда кәдімгідей Назарбаевқа нақты балама бола алатын мықты, ең мықты тұлға ретінде анық өзі бір сол кесек түрінде көрініп тұрды ол. Ол былайша айтқанда по умолчанию дейді ғой, белгілі болып тұрды былайда. Енді біз өкінішке орай ол нәрсені біле алмаймыз, бірақ дегенмен де келесі сұрақты қоюға мәжбүрмін. Тарихта арнайы қастандық жасалған қылмыстар өте көп, соның бірі Қазақстанда да орын алды. Алтынбек ағамызды не үшін қастандықпен өлтірді? Кім өлтірді? Кім тапсырыс берді деп ойлайсыз? Осы үшін жаңа айтқандай кейін бұл кісі түбінде сол Назарбаевқа нақты балама альтернатива бола алатынын білгендіктен, жалпы Назарбаевтың 30 жылдағы істеген іс-әрекетін байқасақ, жүйелі түрде өзіне қарсы шыға алатын, халықтың қолдауына ие болған, білімді, сауатты, мықты тұлғалардың бәрін жойып отырған. Әртүрлі әдістерменен мықты саясаткерлердің барлығын саяси аренадан емес, өмірден белгісіз себептермен кеткен саяси тұлғалар көп. Сондықтан да бірінші кезекте бірінші мақсат сол ғой, Алтынбек сияқты конкурент болмау керек. Бұл жасалған қастандық, ол жеке бір адамның гене мүддесі үшін жасалған қастандық емес. Бұл жаңағы үштағанның мүддесі. Үштаған деп отқаныңыз триада ғой. Триада деп танымал. Алтыкен үштаған деген несінде, еңбегінде сонда талдап жазды мақаласында, кімдер екендігін және мемлекетті, қоғамды қай бағытта жүргізеді, қандай саясатта. Соны талдап көрсетті. Айналасы, отбасы және олигархтар. Отбасылық мемлекетті құрды, одан әлі арылған жоқпыз. Зардаптарын әлі күнге дейін тартып отыр қазір Қазақстан жұртшылығы. Айналасы төңірегіндегі сол билік басындағылар, өзінің жақындары, ең сенімді адамдар. Олардың мемлекеттік қызметті атқаруға қабілеті келе ме, келмей ме мәселе ол емес. Олар сол билігі арқылы күн сайын миллиондаған, миллиардтаған табысқа кенеліп отыр. Олар одан айырылғысы келмейді. Ал енді олигархтар, олар тағы түсінікті. Олигархтар да солардың өзінің адамдар. Мысалы Тимур Құлыбаев, ол бір жағы отбасы мүшесі, бір жағы олигарх, бір жағы айналасы. Өйткені айналасында қызмет істеп жүр, жауапты тұлғалар.
Сол сияқты көптеген лауазымды адамдар, облыстың әкімі болғандар бар, министрлері бар. Солардың бәрі былайша айтқанда мемлекетті басқаша құрды. Иемденіп алды. Жаңағыдай жалған сайлаулар арқылы билікті басып алды. Былай қарасаң заңды сайлау, шынымен де ол заңды емес. Осының бәрі қылмыс қой. Осының бәрінің ертең жауапкершілік сұрауы болады, егер билік ауысатын болса. Сондықтан бұл жерде жеке бір билік үшін ғана конкуренттер ретінде ғана көрген жоқ. Мына жүйені құрған жүйені қопарып алып тастап, орнына басқа өркениетті елдердегідей демократиялық принциптерде заңға негізделген билігі ауысып тұратын, халық алдында жауапты мемлекет құру. Соны қолдаған, сол іске кіріскен Алтыкендер олар үшін жау болды. Сондықтан да негізгі мәселесі сол. Ал жерде мына қылмыс жасауға тапсырысты кім берді дегенде, біз 2006 жылғы 11 ақпаннан кейін бірден Назарбаевтың өзін атаған болатынбыз. Маржан біздің қоғамды өкіліміз ретінде, қорғаушы ретінде басқа адвокаттармен бірге тергеуге, соттың тергеуіне Назарбаевты шақыруды, Дариғаны шақыруды, төңірегінде қызмет істеген адамдарды шақыруды, солар талап еткен болатынбыз. Рахат Әлиева бар, тағы басқасы. Сот оны қабылдаған жоқ. Өйткені тапсырыс берушінің қарауында жұмыс істейді олар. Өйткені соты да, прокуратурасы да, тергеу орындарда, ұлттық қауіпсіздік комитетте бәрі қожасына қарайды, өзінің жұмыс берушісіне. Сондықтан да ол қылмыс әлі күнге дейін толық ашылған жоқ. Бірақ біз кез келген қылмыс жасалған, әсіресе адам өлтіруге байланысты қылмыс, оның бір себебі, мотиві болады. Кімнің қандай мотиві бар деген кезде біз Назарбаевтың мотивтерін айттық. Оның себеп, оның ұстанған саясатына ашық қарсы болды. Оны ашық күшті бәсекелес ретінде қарады. Оған айтқан мынандай сөздері бар. Сынаған, оны мемлекетті басқарудағы. Әрине жақсы еңбегінде бағалады, онысына әділ сөзін арнады, бірақ жасап отырған әрекеттеріндегі теріс нәрсенің бәрін Алтыкен оппозицияға өткен күннен бастап ашық сынады. Жазды, сұхбаттарында айтты. Жиналыстарда, митингілерде, партиялық құжаттарында соны көрсетті. Оның жеке бастық араздығы бар деп айтуға болады. Ал Дариға болатын болса, Дариға ол ақпарат құралдарына тұтас монополия жасады. Алтыкен осыған байланысты сын айтты. Соны үшін қастандық жасардан бұрын Дариға хабар арқылы сотқа бергізді. Сотқа бергіздігі Алтыкен 1 миллион теңге айыпқа бұйыртқызды. Алтыкен Дариға не үшін сынап отыр? Ол билікке ұмтылып отыр, Асар партиясын құрып, әкесімен қапталдасып, отбасылық билік жүйесін құруға мүдделі адам, соны қалайтын адам. Ал Дариға мемлекет басқаратын болса, ол мемлекет қандай мемлекет болады? Сол туралы ойларын, пікірлерін, көзқарастарын айтты. Оның жаңағы хабарға, тағы басқа өзінің қол астына кірген ақпарат құралдарына, телевидениеге миллиард 450 миллион теңге бөлген ақшаны екінші министр болып келген кезінде бергізбей қойды. Заңсыз. Өйткені ол иесі жеке меншік иесі. Неге ол жеке меншікке мемлекеттің қаражатын пайдалану керек? Рахат Әлиевті де сондай мотивтер бар. Екеуінің бизнесі дәріг екеуінің бір ғой. Ақпарат құралдары бір мәселен. Ал оларға ақпарат құралдары жаңағы өздерінің саясатын жүргізу үшін ертең Назарбаевтың орнына өздері мұрагер ретінде не болмаса соны ығыстырып жіберіп билікке келуші адам болу керек болды. Және ең үлкен мотиві Рахат Әлиев қастандық жасатуға тапсырыс беруші сол деген адамдар неге версия келеді. Басшылық қалғаны ғой. Онда ол Рахат Әлиевті 2001 жылы Алтыкен президентке биліктен тайдыруға жасаған әрекеттерін әшкерелеп, қауіпсіздік кеңесінің қатысысы болып тұрған кезінде
президенттің қауіпсіздік мәселесі жөніндегі кеңесшісі лауазымында отырған кезінде сол Назарбаевтың өзінің тапсырмасымен Рахат Әлиевтердің жаңағыдай астыртын жасап отырған қастандық әрекеттерін әшкереледі. Сол кезде былайша айтқанда қорғақ қалды Назарбаевты. Ол қазір анық нәрсе 2001 және 2007 жылдары Назарбаевты биліктен тайдырып, билікті өздерінің қолдарына алмақ болғандығын Әлнұр Мұсаев, бұрынғы ұлттық қауіпсіздік кеңесінің төрағасы, Рахат Әлиевтің досы, серігі жаңағы ашық айтып отыр. 2 рет сондай әрекет жасамақ. Және бұл ресми түрде олардың үстінен қылмыстық іс қозғалып, сырттай сот өткізді. Сонда Рахат билікке таласып жүр, қайнатасымен. Дәриға билікке таласып жүр. Отбасының өзі ішінде ырың-жырыңдық бар. Алткен сол кездің өзінде айтқан, бұлар әлі бір-бірімен қырық пышақтасады деп. Билікке талас. Ал сол таласып жүргендер Назарбаевты, оның қызы Дәриға да, бұрынғы күйеу баласы Рахат Әлиев те Алтынбекті өздеріне жау санады. Сондықтан солардың бірлескен шешімі деп есептеймін мен жеке өз басым. Өткені жаңа қылмыстық істерге байланысты қаншама соттарға қатыстық, басқа да өзіміздің зерттеулеріміз бар, және болып жатқан әрекеттердің бәрі. Сотта оларды құтқарып жіберу әрекеттері, алғашқы соттарда, кейінгі соттарда басқаларға аудару себептері, соның бәрін саралай келгенде біздің ойымыз, шамалауымыз тапсырыс берушілер осылар. Ал енді оны атқарушылар әрине басқа адамдар, ол көпшілікке белгілі. Енді ресми ақпарат бойынша сот сол кезде Сенаттың аппарат басшысы Ержан Өтембаевты соттады. Ол артынша нағыз тапсырыс берген ол Рахат Әлиев деп айтты. Енді сол сот процесі болып жатқан кезде сіздер қандай әрекет жасадыңыздар? Жалпы енді келіспегендеріңіз анық қой, енді алдындағы комментарийға сәйкес. Сол кезде не болды? Жаңа айтылғандай барлық өтініштер сотқа берілді. Сол кезде Дариға Назарбаеваны, Нұртай Абықаевты, Сергей Терещенконы, Башко КМБ-нің бастықтары, солардың барлығы тергеуге алынсын, солардың бәрі сотқа шақырылсын деген өтініштер білдірілді. Және де сол кездегі тергеу тобының жетекшісі жұмысты дұрыс жасамағандығын бәрі айқындап бердік. Бірақ 2006 жылғы сот оған ешқандай назар аудармады, бұл өтініштер қанағаттандырылмады. Егер 2006 жылғы сотты істі қараған судья Мерекенов Талдықорған қаласында, мысалы тәуелсіз мемлекет болса, тәуелсіз сот болса, заң алдында барлығы бірдей жауапты деген қағида басым болса, онда осылардың бәрі жауапқа, сотқа шақыртылып жауап берілсе, мүмкін еліміздегі жағдай басқаша болар ма еді. Бірақ ол бәрі бұл фантастикалық жағдай. Сондықтан мына Өтембаевтың қылмысқа әрине қатысы бар, бірақ ол бәрін өзі ұйымдастырды, өзі жасады дегенге біз ең басынан бастап сенген жоқпыз. Оны ашық айтылған, уақыт өзі оны дәлелдеп берді. Бірақ бұның бәрін өзі президент өзі Назарбаев сол кезде өзі құрастырып, бағытты өзі көрсетіп берді ғой. Ол парламенттің біріккен отырысында, Сенат пен Мәжілістің 2 наурыз күні бүкіл Қазақстанға жария етті ғой. Болды бұл мәселе. Өтембаев осындай жағдай болған туралы бәрін жазып берді, хат жазды арнайы. Бәрі шешілді, осымен мәселе болды, бітті, жабылды дегендей. Мойындады деп, яғни сот болмай тұрып, тергеу әлі аяқталған жоқ, сотқа іс берілген жоқ, бірақ президент өзі осындай ақпаратты жария етті. Әрине бұл жария етілгеннен кейін алдында да сол алған тапсырмалары бар, тергеу тобы Тырнақшадағы,
сол кездегі ішкі істер министрі Бауыржан Мұхамеджанов, сол кездегі бас прокурор Рашид Түсіпбеков, сол кездегі министрдің орынбасары Қалмұхамбет Қасымов, бұлар бәрі жығылып сүрініп, осы істі бұрмалап, 2006 жылы бұл істен Рахат Алиевтің, Мұсаевтың қандай болмасын қатысы бар екендігінің ешбір ізін қалдырмай тазалап шықса, 2013 жылы Ибрагимов деген қазір қамауда отырған соның арызы бойынша қайта қаралған кезде, керісінше енді Мұсаев пен Алиев кінәлі деп соған дәлелдемелерді жинақтап, осындай былайша айтқанда заңды белден басып бұрмалау жасап жатыр, фальсификация жасап жатыр. Бұл бұрмалау, бұл фальсификация әлі де жалғасып жатыр. Қазірде мысалы, енді бұл сұрақты бәрібір қоясыз ғой, қазірде осы жағдайға қатысты жаңадан ақпараттар шығып жатыр. Айтарлықтай жаңалық жоқ, біз бұның бәрін 2006 жылдан бастап айтып жатырмыз. Бірақ қазірдің өзінде шеті айтылғанменен, шеті ашылғанменен, жаңағырек айтқандай, сол жүйе қалыптасқан жүйе, олигархтар, әкімшілік, лауазымды тұлғалар, жаңа Қазақстаны бар, ескі Қазақстаны бар, бұлардың бәрі бұл істің жабылу түрінде тұрғанына мүдделі. Өйткені сол қылмысты ұйымдастыруға қатысқан, қылмысты жасыруға қатысқан тұлғалардың кейбіреу дүниеден өтті, кейбіреулері әрі бар. Мысалы, Нұртай Әбіқаев нақты сұраққа алыну керек, нақты жауап беру керек. Дариға Назарбаева сұраққа алыну керек, жауап берілу керек, жауап алыну керек олардан. Бірақ Тоқаев бұндай қадамға бармайды. Біз де оны түсініп отырмыз. Оның негізгі себебі ол адамдар қылмысты жасырды. Қылмысты жасыру, фальсификация жасау, бұрмалау, ол да қылмыс. Олардың бәрін жауапкершілікке тарту керек. Ал оларды жауапкершілікке тартайын десе, бәрі бір-бірімен байланысты. Біреусімен құда болған, мына билік басындағылар. Не болмаса достасып кеткен, не болмаса ұрлықтары бір. Ортақ компаниялар бар, тағы басқа. Және оны жіптің бір ұшын тартса, ар жағына тағы да суыртпақтап бәрін шығару керек. Сондықтан біздің елімізде мына құқық саласына, сотқа, ұлттық қауіпсіздік комитетіне, прокуратураға, ішкі істерге тұтастай өзгеріс жасау керек, реформа жасау керек. Реформа жасау арқылы ғана кадрларды ауыстырып, шикі заңдарды ауыстырып, сондай мүмкіндік берген жағдайлардың бәрін жойып, сөйтіп ретке келтірсе, тазаланса, ол мемлекет дұрыс мемлекет болады. Ал ол үшін қазір дәл осы Жәкеңе Заманбек Нұрқаділовке жасалған террорлық әрекет қылмыс, Алтыкенге жасалған террорлық әрекет қылмыс, осы екеуінің өзі жақсы бастама болады. Осы екісі қолға алса, қазіргі президент, парламент, сенаты бар, үкіметі бар, бәрі жаңаша көзқарас ұстанса, саясат қолданса, онда осы арқылы мемлекеттің бұрынғы жасаған қателіктерінің бәрін қоғам қодан ары қарай осы бағытта кете берсе, оның залалы тіптен ауырлайды, қиын болады. Болашақта жақсарту үшін осындай қадам жасау керек. Рысбек аға, енді ініңіздің Алтынбек Сәрсенбайұлының Алтеке дейсіздер ғой енді. Жұмысын, оның күресін қалай жалғастырып жатсыздар? Алтынбек Сәрсенбайұлының атынан қор аштыңыздар, кітап жаздыңыздар. Енді ол жайлы мақалалар шығып жатыр. Қазіргі таңда жаңа ақпараттар пайда болып жатыр дедіңіз. Сонымен қатар Алтынбек Сәрсенбайұлының мұрасы не тарихта? Алтыкенің мұрасы ол оның идеялар. Демократиялық мемлекетті орнату, демократияны орнықтыру. Қазақстанның әрбір азаматы алаңсыз өмір сүретін қоғам орнату, әділеттілік болу. Сол ойларын, мақсаттарын іске асыра алмай кетті, бастады. Енді соны іске асыру үшін біз саяси күресте жүрміз, Маржан екеумізде. Кешегі Назарбаевтық жүйені
өзгерту үшін, оған тосқауыл қою үшін қаншама әрекеттер жасадық. Мен газеттің, Жас Алаш газетінің бас редакторы болдым. 2007 жылдан 2005-тен бастап жұмыс істедім. Одан кейін 17 жылға дейін редактор болдым. Сол газет арқылы біз халықтың арасында саяси ағартушылық, құқық қорғау мәселелерін, биліктің жемқорлығын, саясаттағы қателіктерін үнемі сынап отырдық. Қазірде де сол міндетті атқарып жүрміз. Қоғам үшін жұмыс істеп жүрміз. Ол менің жеке міндетім. Алтыкеннің ісін жалғастырам деп, ол қазаға ұшыраған кезде берген антым, сертім бар, сөзім бар. Соны іске асырып жүрміз. Ол әділеттілік үшін күресу, ол мемлекетті кім басқарып отырса да. Назарбаев кетіп, оның орнына басқа адам келсе де, қазіргі адам кетіп аяғасынан басқа біреу, егер ол да сол жол жалғастыратын болса, авторитарлық жүйені жақтайтын болса, өтірік қоғам, өтірікпен өмір сүруге өздері де барса, не болмаса халықты соған мәжбүрлесе, саяси қудалаулар, азаматтардың құқығын шектеу, әлеуметтік әділетсіздік болатын болса, біз оған қарсы тұруымыз керек. Алтыкеннің ісін жалғастыру дегеніміз осы. Әрине біз Алтыкенге арнап мынандай 2 кітап шығардық. Бұрынғы жинақтар, бұрында тағы басқа да кітаптар шыққан. Ең басты қазіргі шаруамыз, міндетіміз ол Алтыкенге жасалған қастандықты толығымен ашу, кінәлілерді жауапқа тартқызу. Ең алдыменен мына қоғамды өзгерткіміз келсек, әркім өзінен бастау керек. Және біз мына сіздердің мына бағдарламаларыңыз өте дұрыс, орынды, шақырғандарыңызға ризашылық білдіргім келеді. Құқықтық сауаттылығымызды ашу, әсіресе жастардың арасында. Әр адам өзіне сұрақ қою керек: мен қандай қоғамда өмір сүріп жатырмын, ары қарай не болады? Соны Алтыкен айтқандай, елімнің ертеңі не болмақ деген айтқан сөз, сұрақ қойған сұрағы бар. Біз осы жолдамыз. Мына өзім мысалы саясатқа араласқаннан бері біраз жылдар өтіпті. Бұл жылдарда кейбіреулері кетіп қалды, кейбіреулер өмірден кетті, кейбіреулерді осындай қастандықпен кетірді, біреулер шетелге кетті, біреулер бизнеске қайтадан оралды дегендей. Бірақ біз бағытымыздан тайған жоқпыз. Алтыкеннің ісін ары қарай да жалғастырамыз. Түбінде бір елде өзгеріс болсын дейміз. Шамамыз келгенше соған үлесімізді қоссақ дейміз. Және мына біздің жұмысымыздың ең бір нақты бөлігі жастармен жұмыс жасау. Өйткені қарасақ 17-18 жыл өтіпті. Сол Алтыкен кеткен жылғы балалар қазір 17-18-ге толды. Алтыкен кеткен жылы, содан кейінде біз былтыр Алтынбектің 60 жылдығына жинадық біраз балаларды. Жүздеген адамдар баласының атын Алтынбек қойыпты. Көп Алтынбектер дүниеге келді. Енді осы балалар дұрыс қоғамда өмір сүру үшін атсалысуымыз керек барлығымыз. Жаңа саясаткерлер, Алтынбектей азаматтар шығуы керек, қалыптасуы керек. Біз соған тілеушіміз, соған қамқоршымыз. Алтыкеннің идеялары, ойлары, мақсаттары, күресі, бүткіл қызметі, өмірі соған үлгі боларлықтай. Бір ризалықпен айтатын мәселе, өз оқыған мектепке Алтынбек Сәрсенбайұлы атындағы мектеп деп бекітті, берді. Қазір сол мектептегі балалар соны мақтаныш тұтады. Ерекше мақтаныш тұтады. Сол өңірдегі азаматтардың өзі ауылдың жанындағы бір биік шыңды Алтынбек шыңы деп атап алды. Халық Алтынбектің шыңы Алтынбектің тауы дейді. Ол елдің құрметі, елдің ризалығы, сүйіспеншілігі.
осындай алтынбектей азаматтар шығуы керек, көптеп шығуы керек. Мына мемлекетіміз дұрыс болу үшін, халықтың жағдайы дұрыс болу үшін, тәуелсіздік сақтап қалу үшін барлық адамдардың ой мақсаттары жақсы өмір сүру ғой. Сол мақсаттар орындалу үшін жаңа алтынбектер шығуы керек. Құрметті Рысбек мырза, Маржан ханым, бүгінгі бағдарламаға кеп ой бөлісіп, сұрақтарға жауап беріп, құнды ақпарат бергендеріңізге үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, бүгін біз тарихтың ақтаңдақ беттерін Алтынбек Сәрсенбайұлының өмірі арқылы парақтадық. Келесі ақтаңдақ бетке кездескенше.